14 жасқа толған балаларға арналған. Әрі ақшып азып, есірткіге еліктеп, есінен танып, ақыры қаңғыбас атанып, барар жер басар тауы қалмаған жандар қаламызда жоқ емес. Эфирде патруль сіздермен Рахат Сейтқан. Бүгін біз үй-күйсіз қалған азаматтардың өмірмен танысып, полиция қызметкерлерімен патрульдейміз. Бізбен бірге болыңыздар. Басқа да міндеттеріміз, мынау үй күйсіз, жаңағы қарауынсыз қалған адамдарды анықтау. Оларды мынау анықталған жағдайда біз үйсіз қалған адамдарды арнайы жаңағы тарату орталықтарына жеткіземіз. Ол да біздің басты мақсатымыз. Өйткені жаңағы оны өздеріңіз білесіздер. Ол адамдар жаңағы көбісі ішкілікке салынады. Сол ішкіліктің масан күйінде көбісі өз әрекеттеріне жауап бере алмай, қоғамдық орындарда жаңағы дәрет сындырудан басқа құқық бұзушылықтар жасап жатқан түрлері анықталып жатыр. Сол кезде әрине полиция, біздің полиция міндетті түрде біз оларға жаңағы ескертумен шектелмей, біз оларды арнайы орындарға жеткізіп, олардың анық-қанықтылығын және бұрынғы жаңағы айтып кеткенде құқық бұзушылық болған ба, бұрынғы қылмыстарға қатысы бар ма, жоқ па деген мән-жайларды анықтаймыз. Енді біздің полицияның басты мақсаты жаңағы айыппұл дейміз, жаңағы басқа да жауапкершілікпен шектелмей, оларға біз кең масштабты түрде жұмыс жүргіземіз. Ол масштабты кең түрдегі жұмысымыздың мақсаты ол адамдарды ондай күйден айықтыру және де дұрыс жолға салу, ішкілігін қойдыру деген мәселе. Ондай жұмыстар жүргізіледі және де жаңағы құжаттары жоқтарға арнайы құжат жасауға біздің полиция қызметкерлері көмектерін беріп жатыр. Және жұмысқа орналастыру дейміз, ол жағынан да жұмыстар жүргізіліп жатыр. Патрульдеу қаладағы халық көп жиналатын қоғамдық орындарда жүргізілді. Қаңғыбастар көбіне ащы суға тойып алып, осы жерлерде тұрғындардың мазасын алады дейді тәртіп сақшылары. Орындарда тәртіпті сақтамайтын кездері болады. Сол себептерден бірден бір біздің жаяу патрульдеу қызметкерлері осы жерлерде көптен көп жиі патрульдейді. Бізге арнайы 102 пультіне хабарлар түсіп жатқан кездері болады. Біз ондай ол кездерде біздің мынау әкімшілік кодекстің баптарына сәйкес шаралар қолданылатын боламыз. Онда барлығы қарастырылған. Жаңа ішкілік ішіп алып масан күйінде қоғамдық орындарда тәртіпті бұзса, оған арнайы шаралар әкімшілік кодекстегі баптарына сай шаралар қолданылады. Өзін Николай деп таныстырған мына кісінің де бір кездері өз үйі өлен төсегі болған. Семей училищесінің құрылысшы мамандығын аяқтаған ол жұмыс істеп отбасын құрған, ел қатарлы өмір сүрген. Бұндай күйге түсемін деп еш ойламағанын айтты. Мен өмір бойы құрылысшы болдым. Семейдегі училищені бітіріп Қостанайға келдім. Сосын отбасын құрдым. Барлығы жақсы болатын. Алайда осындай күйге қалай түскенімді өзім де білмей қалдым. Өткен кеткен адамдар тамақ, жылы киім кешек әкеп, қолдарынан келгенше көмектесіп жатады. Өлместің күні ғой. Осы күйге түскеніме қатты өкінемін. Павел Пашково қала тұрғыны. Бос уақытында Николайдың жанына келіп отырады, әңгімелеседі. Азынаулық азық түлік әкеп береді. Басқа көмектесетін мүмкіндігі жоқ екенін айтады. Я живу один в этом доме.
Мен өзім осы маңайдағы үйде тұрам. Николайға жиі келіп көмектесем. Бос уақытым болғанда бірге отырып әңгіме айтамыз. Адамдар да келіп тамақтарын беріп, ақшалай да жәрдем көрсетіп жатады. Қайтеміз енді? Бұл кісінің оған қоса аяғы ауырады. Өзінің жүріп тұруы да қиын. Өздеріңіз көріп отырғандай аяғы нәрең басады. Бір-екі рет үйіме әкеп жуындырған кездерім де болды. Алайда өзінің қалауы осы болғандықтан қолымыздан келері жоқ. Осылай қамқорлығымызды көрсетіп отырамыз. Бүгінде қалада 1000-ға жуық қаңғыбас бар. Бұл тек ресми статистика. Осы азаматтар кейде адамдардың тыныштығын бұзып, кешкі уақыттарда жаға жыртысып жатады. Тазалық сақтамай, ауланы ластайтындары қаншама. Менің ойымша арнайы орталықтар көмек беру керек сияқты. Немесе соларға арналған қызмет көрсету бөлімін ашу керек па? Бір жерге тұрақтап жоқ дегенде құжаттарын реттеп алса, адам қатарына қосылар ма еді? Ешкімнің басына бермесін әрине, бірақ жұмыс істемін деген адамға екі қолға бір күрек табылады ғой. Менде бастысы алкогольді ішімдіктерден бас тарту керек сияқты. Елде синтетикалық және наркоталарды да көрген кезде видно өмірден түңіліп кеткен. Өмірге деген жалаң нәрсе шығады. У меня, конечно, негативное отношение к бомжам. Әрине, қаңғыбастарға ойым теріс. Қазіргі күні тіптен қаптап кетті ғой. Тазалықты сақтамайды, көрінген жерде жатып, балалар мен тұрғындардың мазасын алады. Менің ойымша, оларды арнайы орталықтарға апару керек сияқты. Бірақ естуімше, ол жақтан да кетіп қалады екен тұрақтамай. Үйсіз күйсіз жүрген адамдардың да әртүрлісі болады. Ішіп алып адамның мазасын алатындар болады. Және тағдыр тәлкегіне түсіп, шарасыздықтан сол жағдайға тап болатындар да бар. Бір түрлі әрине, тәулік бойы жұмыс жасайтын дүкендердің түнде маңайын торуылдап, ошу шығарады. Жалпы өз ойым, қазір мынау үйсіз күйсіздер көп қой, қазір қалада қаптап кетті. Яғни мынау қазір қоғамдық орындарда да олар көптеп жүреді. Мынау қазір салынған жаңа жылы аялдамаларды да бүлдіріп жүр көбісі. Бұл енді бұларға бір шара дегенде білмеймін бір қалайда білмеймін бір бұларды қудалағанда дұрыс емес шығар, өйткені бұл қиын жағдайдағы адамдар. Бірақ оның өзінде де оларға да бір шара қолдану керек шығар дұрыс. Ене, бір қазір әкімшілік істеп жатыр, мынау жаңадан аялдамалар салып жатыр. Бұл енді оны бүлдіру деген енді көп фактілер көріп жүрміз әлеуметтік желілерден де. Мынау жаңа аялдамалар жақында бұзып, яғни іштен ластап кетеді. Бұл енді қазір қоғамның дерті деуге болады жалпы. Өйткені үйсіз күйсіздерді таптап жүр. Қазір енді әрине андай кризистік орталықтар, яғни оларды бар, оларда да уақыт шектеулі, ол жерге де барып олар көп жағдайда барып онда кәдімгідей тұрғылықты көп уақыт тұра алмайды. Енді оларға да бір жағынан қиын, бір жағынан енді халыққа да кәдімгідей тұрғындарға да ол да бір кедергісін келтіреді жалпы. Өз ойым енді оларға да бір шара, бір көмек ретінде ма бір сондай бір шара қолдану керек. Өйткені бұлай да болмайды. Общественный порядок дейді ғой, қоғамдық неді бұзады енді тәртіпті. Бұл қазіргі қоғамның дерті бұл енді. Полиция қызметкерлері нақты мекен жайы жоқ азаматтардың әкімшілік және қылмыстық құқық бұзушылықтардың алдын алу бойынша жұмыс жүргізеді. Қоғамдық орындарда алкогольдік өнімдерді тұтыну мас күйінде адам көп жиналатын орындарда болмауын қадағалайды. Біздермен анықты мекен жайлары жоқ тұлғаларды табу және анықтау, сондай ақ оларды құжаттандыру бойынша жұмыстар жүргізіледі. Біз анықты мекен жайлары жоқ тұлғалармен әкімшілік және қылмыстық құқық бұзушылықтарды жасауларына жол бермеу және анықтау бойынша кең масштабты жұмыс жүргіземіз. Негізінде қоғамдық жерлерде алкогольдік ішімдіктерді ішу, мас күй жағдайларында қоғамдық жерлерде бұзушылық болдырмас үшін сол сияқты қоғамдық жерлерде дәрет сындыру сияқты ұсақ бұзақылық фактілерге жол бермейміз. Есірткіге ерлігіп бұндай жағдайлар кездесіп тұрады, бірақ өте ондай қалай айтсам болады, жиі емес. Арасында бірең-сараң адамдар кездесіліп тұрады. Ондай жағдай анықталған жағдайда біз оларды арнайы орындарға жаңағы тіркеуге қойып, олармен ары қарай жұмыс жүргізіледі. Міне біз баспанасыз қалып қаңғыбас атанған адамдар баратын арнайы бейімдеу орталығына келіп тұрмыз. Орталықтың тыныс тіршілігімен танысып, осы жерді паналап отырған адамдардың өміріне бір сәт үңілеміз. Thank you.
нашем центре. Біздин орталықта қаңғыбас адамдарды орналастыру бойынша барлық жағдай жасалған. Арнайы демалыс бөлмесі де бар. Бұл жерде олар кешке қарай теледидар көріп, кітап оқи алады. Біздин басты мақсатымыз осы азаматтарды қайта қоғамға бейімдеу. Негізі бұл жаққа ат айтып тұрғандай жағдайы ауыр кісілер келеді. Бұл орталық қылмыстың алдын алу мақсатында құрылған. Мекеме 50-ге жуық адамнан құралған. Ортаға бірнеше бағыт бойынша жұмыс істейді. Яғни әлеуметтік, тұрмыстық, еңбек, медициналық, психологиялық, мәдени, экономикалық және құқықтық сала бойынша қызмет көрсетеді. Қаңғыбастық өмірін өзгерткісі келмейтін адамдарға тәуліктің түнгі уақытында жазғы сағат 21:00-ден 9:00-ге дейін, қысқы уақытта 18:00-ден 10:00-ге дейін орын беріледі. Және қажетінше алғашқы медициналық көмек көрсетіледі. Мекемеде 3 мезгіл ыстық тамақ беріліп, төсек орын жабдығымен, жеке гигиена заттарымен, киіммен қамтамасыз етіледі. Ал орталық ішінде ерлер, әйелдер бөлмесі бөлек, тіпті демалыс бөлмесі де ұйымдастырылған. Бір сөзбен айтқанда, 50 адам қызмет ететін орталықтағы тыныс-тіршілік осындай. Әр қызметкердің өзіне тиісті тапсырмасы бар. Полиция мен арнайы мекемелердің келісімімен бізге жіберген жандарға қолымыздан келгенше көмек береміз. Алайда тәртіп сақтамай, ішімдікке тойып алып келетін азаматтар да бар. Оларға біз ескерту жасаймыз. Егер де сондай жайт 3 рет қайталанса, онда орталықтан шығаруға тура келеді. Және бейімдеу мекемесіне 3 күн қонбаған азаматтар да автоматты түрде өз орындарынан айырылады. Әр түрлі себеппен үй күйсіз қалып, қайыртылып жүргендерді қаладағы әлеуметтік патруль қызметкерлері арнайы 16 орталықтарына алып кетіп жүр. Оларға осы орталықта құжаттары жасалып, уақытша паналай тұрады. Жыл басынан бері 6 үйсіз жанның жеке куәлігі жасалған. Орталық ашылған кезден бастап 50-ге жуық азаматтың құжаттары реттелген. Документирование, получение удостоверения личности. Біздің басты міндеттеріміздің бірі азаматтардың құжаттарын қайта қалпына келтіру. Оларға әртүрлі санаттағы құжаттарды жасаймыз. Оның ішіне егерде орталыққа келген жанның мүгедектігі бар болса, соны дұрыстап арнайы өтемақы алуына септігімізді тигіземіз. Электрондық цифрлық қолтаңба жасатып, зейнетақы алуын қадағалаймыз. Сонымен қатар жыл басынан бері жеке куәлігі жоқ 6 адамның жеке басын куәландыратын құжат жасадық. Жалпы орталық жұмыс жасап жатқан уақыттан бері 50 азаматтың жеке куәлігін жасаттық. Әлеуметтік патруль қызметкерлері әкелген үйсіздер 16 орталығында әрі кетсе бір жыл тұралады. Одан кейін олардың қолдарына құжаттары беріліп, шығарылады. Орталықтағы азаматтардың санаттары әр түрлі. Бірінің баратын жері болмаса, енді бірі мүгедек болып, отбасына керек болмай қалғандар. Бұл жерді паналап отырғандардың ең жасы 30-да болса, егдесі 78-де. Бұрын жұмыс істегенмін Союз кезінде. Бөлші механизатормын. Қазір пенсиядамын. Центр адаптацияда тұрып атқаныма 2 ай болды осында. Ауырып сырқасақ көмек көрсетеді. Медсестре. Тамақ жағы қалай? Тамақ жағы күніне 3 мезгіл кормить етеді, нормально, жақсы. Қызметкерлер қалай? Ну, қалай, жақсы, нормально. Қызметкерлер жақсы, нормально. Қарастырады, жағдайын қарап. Владимир Гонок әлеуметтік бейімдеу орталығында тұрып жатқанына бір жыл болған. Денсаулық жағдайына байланысты ота жасалғаннан кейін арнайы 16-дан өтіп, тұрақты түрде бейімдеу мекемесіндегі дәрігерлердің тексерісінен өтіп жүр. Инсульт алғаннан кейін мені осы жерге бағыттады. Қазір жағдайым жақсы. Дәрігерлер келіп тексеріп тұрады. 3 уақыт тамағымызды беріп, апта сайын төсек орындарымызды ауыстырып отырамыз. Жалғыз болғаннан кейін барар жерім болмай қалды. Амалсыздан осы жерге келуге мәжбүр болдым. Адасты, өзін жоғалтты. Қамығат, іштей жылайды. Тұрақты баспана отбасы дегеннің не екенін сезінуден қалған жандар түбі бір жерден пана табарына сенгін келеді ау. Бірақ сенбейсің. Бүгінге осы, келесі кездескенше.